Аудан әкімдерінің есеп беру жұмыстары жалғасуда. Бұл жолы Еңбекші ауданының әкімі Ғалымжан Ілиясов халық алдында онлайн есеп берді. Аталған шараға басқарма басшылары мен бақ өкілдері қатысты. Ал қала тұрғындары жыл бойы атқарылған игістердің нәтижесін онлайн форматта бақылады. Толығырақ тілші бейне материалында. Жалпы Еңбекші ауданында атқарылған жұмыстар нәтижелі бүгінде Бадам тұрғын алабында ауызсу мәселесі шешімін тапқан. Бұдан бөлек өзге де тұрғын алапта өзекті проблемалардың күрмеуі тарқады. Есеп беру барысында аудандағы инфрақұрылым, электр, жол құрылысы мәселелері көтеріліп, талқыланды. Бүгінде қала аумағын тазалау мақсатында 22 сенбілік өткізіліп, 30 мыңға жуық жұмыс күші тартылған. Сондай-ақ көп қабатты үйлердің айналасы аптасына 4 рет тазаланды. Бадам 1, Бадам 2 тұрғын алаптарында ауыз су жүйесінің құрылыс жұмыстары жүргізіліп аяқталды. Жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы аясында Бадам тұрғын алабында 331 абонентке ауыз су жүйесінің құрылыс жұмыстары жүргізіліп пайдалануға берілді. Одан бөлек Абдулабад, Базарықпа, Бадам 1 тұрғын алаптарының ауыз су жүйелеріне ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізіліп пайдалануға берілді. Нәтижесінде жыл қорытындысымен ауыз су жүйесімен қамту көрсеткіші 91,2%-ден 94,5%-ға өсті. Қамтылмаған 5,5%-ды қамту қала әкімімен бекітілген 2021-2023 жылдарға арналған жұмыс жоспарына енгізілді. 2021 жылға Бадам, Жұлдыз, Қарабастау, Оңтүстік Жаңақұрылыс, Қаратөбе, Тоғыс, Айнатас, Жыламызған тұрғын алаптарындағы ауыз су желісімен қамтылмаған абоненттерді қамту үшін жобалық сметалық құжаттамаларды әзірлеуге қаржы бөлінді. Және де ретсіз сауданың алдын алу мақсатында 94 рейд өткізіліп, тиісті шаралар қолданылған. Тағы бір айта кетерлігі, қала ішіндегі маңызды көшелердегі жеке үйлердің иелеріне үйдің ауласын қалпына келтіру мақсатында түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Қазіргі таңда Еңбекші ауданында қоғамдық көліктің 21 бағыты бар, оның 13-і субсидияланған. Қалада қоғамдық көлікті дамытудың кешенді схемасына сәйкес газ құю бекеті іске қосылғаннан кейін 15 бағытта 78 автобус қосылмақ. Еңбекші ауданы толық аралап, 20-шы жылы қаланың негізгі проблемалық мәселелерін бәрін анықтадық. Бұл мәселелердің барлығын шешу үшін біз бір жылда шеше алмайтынымыз бәрін білеміз, өйткені оған тиісті қаражат керек. Сол себептен біз өзек мәселелерді алдына қойып, басқа мәселелерді басқа жылдар қойып, 5 жылдық даму жоспарын дайындадық. Аудан әкімдігі өзіне жүктелген міндеттері толық орындау алды деп есептейміз. Сондықтан жалпы аудан әкімдігіне 2020 жылы атқарған жұмыстарын оң баға беремін. Өткен жылы Еңбекші ауданына бөлінген қаржы толығымен игеріліп, тиісті жұмыстар атқарылды. Биыл ауданға 12 миллиард қаржы бөлінді. Бұл қаражатқа 36 мектеп күрделі жөндеуден өтеді. Және 2000 тұрғыны бар Елтай тұрғын алабына жаңа мектеп салып беруді қала әкімі басты назарға алды. Сондай-ақ жол инфрақұрылымында да ірі жобалар жүзеге асырылмақ. Оның ішінде Адырбеков көшесінің құрылысын жыл соңына дейін аяқтау жоспарланып отыр. Абаттандыру мен көгалдандыру тазалығы да бюджет есебінен атқарылмақ. Айдана Қуанышқызы, Нұрғожа Мамилов, Рауан Тастанбеков, жаңалықтар.